Номері 11-ші дәріс. Тақырыбы транзакциялар. Мақсаты транзакцияларды басқару негіздерін үйрену. Жоспары. Мәліметтер қорының өзгерістері мен тұтастығын қайтару. Транзакция түсінігі. Транзакцияны оқшаулау деңгейлері. Мәліметтер қоры өзгерістері мен тұтастығын қайтару. Мәліметтер қоры кестелеріне өзгеріс енгізудің бірнеше жолы бар. Қандай да бір мәліметтер қоры кестелермен байланыстырылған деректер жиынында жазбаны жою, қосу немесе өзгерту орындалсын. Локалды мәліметтер қоры үшін парадокс, дебейс және тағы басқалар. Өзгерістердің дереу көрсетілуі тәсілі тән. Пост әдісі орындалғанда деректер жиыны жазбасына енгізілген өзгертулер дереу осы деректер жиынымен байланысқан мәліметтер қоры кестесіне физикалық түрде сақталады. Сонымен қатар жою әдісі үшін де дұрыс болады. Делит орындалғаннан кейін жазба дереу осы деректер жиынымен байланысқан мәліметтер қоры кестесінен физикалық түрде жойылады. Бұл жағдайда мәліметтер қоры кестесін өзгертуден бас тартуға болмайды. Себебі өзгертулер оған физикалық түрде енгізілді. Нақтысында жойылған жазбаны қайтадан қолмен енгізуге болады. Немесе басқа нұсқасы жойылған жазбаларды қайсы бір аралық уақытша мәліметтер қоры кестесіне сақтауға болады. Жазбаны жоюдан бас тарту туралы сұраныс болған кезде жойылу болған мәліметтер қоры кестесіне қайтадан жазбаны ауыстыруға болады. Өзгерістерді қайтару қажеттілігі. Мәліметтер қорының әр қашан тұтастық күйде болуы керек жағдайы да себепші болады. Мәліметтер қоры бір тұтастық жағдайдан екіншісіне өтуінің классикалық мысалы. Қандайда бір S сомасы K шотынан шығарылып, D шотына есепке алынатын кезде болады. Бұл екі операцияның сәтті орындалуы ғана мәліметтер қорындағы ақпараттардың тұтастығына кепілдік береді. Бірақ тұтастық бұзылады, егер нәтижесінде S сомасы K шотынан есептен шығарылып, бірақ D шотына есепке алынбау, немесе керісінше D-де есепке алынып, бірақ K-дан есептен шығарылмау ақаулығы болса. Сондықтан нәтиже сомасының есептен шығару, есепке алу қатесі жағдайында алдыңғы есепке алу, есептен шығару операциясын болдырмау керек. Топ құрамындағы барлық операцияларды сәтті аяқтау жағдайы орындалмаған жағдайда мәліметтер қорындағы өзгерістерді қайтару механизмдері бар. Сондай механизмдердің біреуі транзакцияны өңдеу деп аталады. Әдетте транзакцияны өңдеу өнеркәсіптік мәліметтер қоры арқылы жүзеге асырылады. Сонымен қатар өндірістікте және локалды да мәліметтер қорына Delphi кештелген өзгертулер деп аталатын мәліметтер қорындағы өзгерістерді қайтаруды басқарудың қосымша механизмін ұсынады. Транзакция түсінігі. Транзакция бұл мәліметтер қоры жеке немесе жиі топтық өзгеруі болып табылады. Ол толығымен орындалады немесе мүлдем орындалмайды. Транзакцияның орындалу нәтижесі барлық транзакция сәтті аяқталған жағдайда ғана мәліметтер қорына жазылады. Осылайша транзакция мәліметтер қорын бір тұтастық жағдайынан басқасына ауыстырады. Мысалы, кіріс кестесіне жазба қосу керек. Қоймадағы тауардың қалдықтары мәліметтер қоры кестесіндегі осы тауарға арналған жазбаға тауардың кіріс санын қосып және қойма бойынша айналым мәліметтер қоры кестесіне осы тауарға арналған жазбаға түскен тауардың құны мен келген күнін қосу қажет. Егер кез келген пост әдісі орындалған кезде ақау болса, басқа пост әдістерімен жасалған өзгертулерді болдырмау керек. Әйтпесе, мәлімет қорындағы ақпараттардың логикалық тұтастығы жойылады. Delphi-де жасалған қосымшалар деңгейінде транзакцияларды басқару T-Database компонентінің әдістерімен жүзеге асырылады. Транзакция процедура Start Transaction әдісі арқылы басталады. Осы әдісті орындағаннан кейін
Мәліметтер қорына енгізілген барлық өзгерістер ағымдағы белсенді транзакцияға жатады деп есептеледі. Транзакцияны құптау, яғни мәліметтер қорына енгізілген өзгертулерді физикалық сақтауды бекіту үшін процедура commit әдісін қолдануға болады. Мәліметтер қорына жасалған өзгертулерді процедура rollback әдісін орындап, физикалық сақтаудан бас тартуға болады. Яғни өзгерістерді қайтаруға болады. Commit немесе rollback әдістерінің орындалуы start transaction әдісімен басталған белсенді транзакцияны аяқтайды. Start transaction әдісін орындауға болмайды. Егер мәліметтер қоры үшін ағымдағы уақытта белсенді транзакция болса, яғни commit немесе rollback әдістерімен аяқталмаған транзакция болса, бұл жағдайда шығару туындайды. Қазіргі уақытта мәліметтер қорында белсенді аяқталмаған транзакциялар бар жоғын property in transaction boolean қасиеті көмегімен тексертуге болады. Бұл қасиет мәліметтер қоры үшін белсенді транзакция болса, онда true мәнін, ал жоқ болса, онда false мәнін қайтарады. Транзакцияны оқшаулау деңгейлері. Бір және де сол мәліметтер қоры мен бірнеше клиенттердің бір уақытта жұмыс істеген кезде деректерді бір мезгілде өзгерту мәселесі туындайды. А пайдаланушысы расход кестелерінен деректерді алды және сонан соң оларды өзгертті. Бұл кезде расход кестесінде осы жазбамен Б пайдаланушы жұмыс істейді. Ол А секілді сол жазбадағы деректерді өзгертті және оларды құптауға тырысады. С пайдаланушысы расход кестесімен тек оқу режимінде жұмыс істейді. Бірден бірнеше сұрақ бар. Егер А ол өзгерісті құптамаса, Б-ға жазбаны өзгертуге мүмкіндік беру немесе бермеу керек пе? А және Б жасаған өзгерістерді көруге рұқсат бере ме? Б енгізген өзгертулерді А көре ала ма және керісінше бола ма? Көрсетілген мәселелерді шешу үшін бірнеше транзакцияны оқшаулау деңгейлері бар. Транзакцияны оқшаулау деңгейлері анықтайды. Бірінші, ағымдағы транзакция өзгерткен деректерге басқа да транзакциялар өзгеріс енгізуі мүмкін бе? Ағымдағы транзакция бәсекелес транзакциялар жүргізілген өзгерістерді көре ала ма және керісінше? Транзакцияны оқшаулаудың келесі деңгейлері бар. Duty read, read committed, repeatable read, serializable snapshot. Бірінші duty read транзакцияны оқшаулау деңгейі. Duty read транзакцияны оқшаулау деңгейінде бәсекелес транзакциялар ағымдағы транзакция жасаған, бірақ құпталмаған өзгерістерді көреді. Егер ағымдағы транзакция жасалған өзгертулерді кері қайтарса, онда басқа транзакциялар жарамсыз деректерді көреді. Бұл оқшаулану деңгейі елеулі қателерге алып келеді және сирек қолданылады. Дәл осы транзакцияны оқшаулау деңгейі локалды мәліметтер қоры мен парадокс дебейс жұмыс істеу кезінде пайдаланылады. Егер мәліметтер қоры кестелерімен жұмыс істеу кезінде start transaction әдісімен транзакцияларды іске қосу жүргізілсе. Екінші read committed транзакцияны оқшаулау деңгейі деректерді оқу. Бәсекелес транзакциялар ағымдағы транзакцияда жасалған құпталған өзгерістермен ғана жұмыс істейді. А және Б транзакциялар бір және сол мәліметтер қоры кестесімен байланысқан. Деректер жиыны олардың әрқайсында ашылған қосымшалар арқылы іске қосылсын. А транзакциясы деректерді өзгертті, бірақ өзгерісті құптамады. Б бәсекелес транзакция осы деректерді оқуға тырысын. Сонда оларды А транзакциясы басталғанға дейінгі болған күйде алады. Басқаша айтқанда, Б транзакциясы А транзакциясымен енгізілген құпталмаған өзгерістерді өзі оқыған деректерде көрмейді. Басқа нұсқасы да болуы мүмкін. А транзакциясы деректерге өзгеріс енгізсін, бірақ өзгерісті құптамасын. Бұл уақытта А транзакциясы өзгеріс енгізілген кестемен байланысқан. Деректер жиыны да онда ашылмаған қосымшада Б транзакциясы жұмысын бастасын.
Sonda B transaksiyası men bul deректер жыйынын ашу аракети кабылданбайды. Деректер жыйынын ашу А стелинген өзгеристи куттагандан кийин гана мүмкүн болот. Деректерди өзгөртүү А жана Б транзакциялары бир жана сол маалыматтар кору кестеси менен байланышкан. Деректер жыйыны алардын ар кайсында ашылган кошумчалар аркылуу ишке кошулсун. A транзакциясы деректерди өзгертти, бирок өзгеристи куттамады. B басекелес транзакциясында осы деректерге өзгертүүлөр енгизди. Сонда B транзакциясы жасаган өзгерістерді құптау әрекетті қабылданбайды. Үшінші түрі repeatable read транзакцияны оқшаулау деңгейі. Деректерді оқу. Ағымдағы транзакция әрқашан деректерді транзакцияның басталу сәтінде болған күйде көреді. A транзакциясы деректер жиынын ашты. Одан кейін B транзакциясы сол деректерге өзгертулер енгізді және оларды құптамады. Сонда деректер жиынын қайта ашқанда A транзакциясы деректерді оның бастау сәтінде болған күйінде алады. Алайда A өзінің өзгерістерін көре алады. B транзакциясы өзі жасаған өзгертулерді құптасын. Ал A транзакциясы деректер жиынын қайта ашты. Және бұл жағдайда да A транзакциясы деректердің оның бастау сәтінде болған күйінде алады. Деректерді өзгерту. A транзакциясы деректерге өзгертулер енгізді және оларды құптамады. B транзакция одан кейін сол деректерге өзгерістер енгізді. Сонда бұның өзгерістерді құптау әрекетті қабылданбайды. 4-ші сериялылығы. Оқшаулардың максималды деңгейі транзакция аяқталғанға дейін басқа процестер мен деректердің өзгермейтіндігіне кепілдік береді. Қысқаша айтқанда, serializable деңгейі әр оқылатын жолды бұғаттайды. Бұл деңгейде көптеген кідірістер мен бұғаттау қақтығыстары болуы мүмкін. Біз бұл деңгейді қолданатын адамдарды сирек кездестірдік, бірақ сіздің қосымшаңыздың қажеттіліктері оны бәсекеге қабілеттіліктің төмен деңгейімен, бірақ деректердің тұрақтылығын қамтамасыз ете отырып қолдануға мәжбүр етуі мүмкін. Лезде кесу, snapshot. Оқшаулаудың бұл түрі SQL 92 стандартының ұсыныстарына кірмейді, бірақ ол көптеген мәліметтер қоры басқару жүйесінде жүзеге асырылады. Оқушы процестер жазушы транзакцияларының аяқталуын күтпейді, бірақ транзакция басталған кездегі мәліметтерді дәлірек айтқанда олардың нұсқасын оқиды. Қорытындылай келе, бұл дәрісте мәліметтер қорының өзгерістері мен тұтастығын қайтару туралы түсінік айтылды. Осындай жағдайларда транзакцияны қалай қолданылу керегі туралы да баяндалды. Транзакцияның оқшаулы деңгейлері туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.